Тұрмағанбет ауылында Сыр сүлейлері аллеясы ашылды. Қызылорда облысындағы 100 шайыр шыққан мекеннің тарихмен мәдениетінен хабар беретін бұл саялы орын Тұрмағанбет ауылының 60 жылдығымен Жиенбай Жырау Дүзембетұлының 155 жылдығына орайластырылған. Жас ұрпаққа өткенге құрметпен қарауды үйретуді көздеген шаралар рухани жаңғыру бағдарламасының бір жемісі. Бір ауылдан шыққан 117 шайырдың есімі мына тақтада жазылған. Тұрмағанбет ақын атындағы ауылдың төріндегі көрнекі орын жыраулық өнер жүйріктерінің құрметіне арналыпты. Кезінде елбасы батасын беріп, домбыра сыйлаған еліміздегі ең жас жыршы Арай Оңғарқызының ұстазы Зәуре Кәрібаева да ұлы өнерді өміршең етер игі бастаманың жас ұрпақ үшін маңызды екенін айтады. Осы бабаларымыздың салған сара жолын келешек ұрпаққа паш етіп, артында өлмес мұра қалдыру жолында еңбек етудеміз. Осы ауылымыздағы бүгінгі болып жатқан шаралардың барлығын қарап тұрсаңыздар, бәрі сол рухани жаңғыру бағдарламасына сай келеді деп ойлаймыз. Келешек ұрпақтарымызға көрсетіп айтып жатырмыз, мына осы біздің жыраулық өнеріміздің негізін қалап кеткен осы біздің ата бабаларымыз деп. Мерейтой аясындағы рухани шаралар тізбегі жыршылар фестивалімен сүлейлер өсіп өнген қара шаңырақ атты ғылыми танымдық конференцияға ұласты. Сондай ақ жүз жырауды тербеткен алтын бесік кітабының тұсауы кесілді. Мысалы үшін Ешнияз салдың осы дүниеға келгенінің өзінде 1834 жылы бастап келген екен, дүниеға келген кезі ғой. Содан беғарай бір-бірін тәрбиелеп келіп, осы жаңағы жүз шайырдың бір жерден шығуына сол кісілердің үлкен әсері бар. Өйткені олар біріне мектеп қылып беріп отырған. Басты мақсат келешек ұрпаққа ұлт құндылығының алтын мұрасын тапсыру, ғасырлармен үндескен сүлейлер еңбектерін насихаттау, тарихты тану дейді айтулы шараға ұйытқы болғандар. Нұрлан Жақыпбеков, Қанат Еңсебаев, Айтмұхамед Байділдаев, Хабар 24, Қызылорда облысы.